Түркістандық 108 дәрігер Түркия елінің жетекші медициналық мекемелерінде тағылымдамадан өтті. Бастама ана жұрттан ата жұртқа денсаулық көпірі жобасы аясында жүзеге асты. Оны Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университеті мен Түркістан облысы әкімдігі бірлесіп қолға алған. Мақсаты медицина мамандарының біліктілігін арттыру және Түркия елінің озық тәжірибесін өңірде пайдалану. Бүгін ақ халаттыларға аталған тағылымдамадан өткендігі туралы сертификаттар салтанатты түрде табысталды. 1000 граммға жетпейтін нәрестелерді күтіп жетілдіру өте ауыр болып саналады. Туа біткен ақаулары болады қосымша. Соның өзін мысалға ішек жағынан асқазан ішек жолдарындағы ақауларды кезінде біз нәрестелерді тамақтандыру проблемалар пайда болады. Соларды тамыр арқылы тамақтандыру және олардың тыныстарын бағанағыдай жасанды өкпе желдету аппараттары арқылы желдету, тынысталдыру әдіс тәсілдермен, заманауи технологиялармен танысып қайтқан болатынбыз.